Ел таңбам елдігім, туым теңдігім. Қармақшы ауданында мемлекеттік рәміздер күніне орай ұйымдастырылған шара осылай аталды. Тұрғындар мән маңызы айрықша мерекені велошеруден бастап орталық алаңда қорытындылады. Жусал кентінің орталығындағы қобыз ескерткішінен бастау алған велошеруге 50-ге жуық аудан тұрғыны қатысты. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер, жастар мен түрлі мекеме өкілдері қамтылған. Елеу Көшербаев және Қорқыт ата көшелерінің бойымен орталық алаңға бағытталған велошабандоздардың көшін автокөліктер шеруі жалғады. Қатысушылар адалдықтың нышаны ретінде ақ түсті темір тұлпарды таңдаған. Біз бәріміз қатысып отырмыз. Әне де спортшылар, әне де үлкен ағалар да болды. Рәміздерімізді әрқашан құрметке тұтып, бекіте ұстауымыз керек. Елдігімізді айғақтап, теңдігімізді таразыға салатын айшықты мереке орталық алаңда салтанатты шараға ұласты. Аудан әкімі мемлекетіміздің мызғымас символы саналатын рәміздердің қадір қасиетіне тоқталды. Халықтық сипатқа ие болған бұл мереке барлығымызды біріктіре түсетіні, патриоттық сезімді оятатыны сөзсіз. Біздің мемлекеттік рәміздер халқымыздың тарихы мен тағдырын ұлы мақсаттарға ұмтылысын білдіреді. Барлық уақытта да және барлық халықтың да мемлекеттік тәуелсіздіктің бір тас белгісі болған мемлекеттік шандары болып саналады. Бізде ұлылыққа негізделген идеяға бай елтаңбамыз, туымыз бен әнұранымыз бар. Рәміздер күнінде өңірді өркендету жолында аянбай еңбек етіп жүрген түрлі сала өкілдеріне аудан әкімінің алғыс хаты табысталды. Сондай ақ бұл күні бірқатар мамандар мемлекеттік қызметті мінсіз, адалда абыройлы атқаруға ант берді. Алдағы уақытта мемлекетіме адал қызмет атқаруға және де сыбайлас жемқорлыққа жол бермеуге, елімнің, жерімнің көркеюіне қызмет етемін. Мемлекеттік рәміздерді құрметтеу әр ұрпақтың парызы мен борышы деп білемін. Осы аудандық білім бөлімі саласында қызмет істеп жатқаныма 5 жылдың көлемінде. Бүгін аудан әкімінің сол рәміздерді дәріптеу мақсатында марапатқа ие болдым. Шара соңында аудан өнерпаздары әуелете шырқаған патриоттық әндер жиналған көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.